Енді спорт ақпараттары. Стенд атудан халықаралық дәрежедегі спортшы бір жылдық жаттығуында 30 мың оқ ату керек. Сонда ғана төккен тер мен тынымсыз еңбек өз нәтижесін береді. Дүбірлі додаларда топ жарып жүрген мергендер осылай дейді. Қазақстандық атқыштардың бағындырған белестері жайлы келесі бейнематериалда. Ату спортының мергендері қатысқан жиында 2014 жылдың жетістіктері жіктелді. Стенд шеберлері Азия шеңберінде алғашқы үштікке кірсе, оқ атудан Қазақстан құрамасы 8-ші орында. Қоржында 12 алтын, 4 күміс, 16 қола медаль бар. Стенд, оқ және садақ ату спорттарын қамтитын бұл орталықта 285 спортшы жаттығады. Оның 60-қа жуығы паралимпиадашылар. Кореядағы өткен Азияда да бізде 7 медаль жеңіп алдық. Оның 2-і алтын, 5-і қола. Сондай-ақ, мынау жасөспірімдер арасында Қытайда өткен олимпиада ойындарында біздің садақшыларымыз бен оқ ату спортының спортшылары қатысты. Онда микс жаттығуында садақшымыз Аружан деген қызымыз 6-шы орын алды. Ол 6-шы орында жоғары жетістіктің бірі. Ату базасы болмағандықтан спортшылар көбіне шетелде айлап жаттығатын көрінеді. Арнайы дайындық алаңы ашылса, кейінгі толқын жастарға жебені нысанаға дөп тигізудің қырсырын меңгертуге пейілді екендіктерін жеткізеді. Ату спортмен айналысып жүрген жастардың қатары қалың. Егер ату базасы кең болса, дайындыққа да көп уақыт бөлетін едік. Шетелде жаттыққаннан гөрі өз елімізде дайындалғанға не жетсін. Қаражатты да үнемдейсің, отбасыңмен бірге боласың. Әзірге спорттың бұл түріне қолдау көрсететіндер Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі мен Самұрық Қазына акционерлік қоғамы. Жүлдегерлер енді бар күш-жігерін 2016 жылы Рио-де-Жанейро қаласында өтетін 31-ші жазғы олимпиада ойындарына салмақ. Айта кетейік, ату спортына арнайы база салу үшін әкімдіктен 13 гектар жер телімі бөлінген, жобалық сметалық құжаттар үшін қаржы да берілген. Істің бастауы бар, нәтижесі уақыт еншісінде. Руслан Достаев, Камила Мауленқызы, Ерлан Тұралиев, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.